Алты дәрігерді ажал құштырған сыған әйелінің қарғысы. Жуықта Өскемен қаласынан қонаққа келген медбике құрбы қызымнан естіген әңгіме ойымнан кетер емес. Өмірде неше түрлі жағдайлар болады екен ау. Бұл ойдан шығарылған оқиға емес, өмірде шын болған оқиға. Құрбы қызым әңгімесін бастап кетті. Облыс орталығында ПСМП ауруханасы бар. Сол ауруханада біраз жыл жұмыс істедім. Осыдан 5 жыл бұрын бүкіл жұрттың есінде қалған жан түршігерлік оқиға болған еді. Бір күні ауруханаға қатты ауырып сығанның бароны түсті. Өкінішке қарай жасы келіп қалған баронды дәрігерлер аман алып қала алмады. Барон қайтыс болды. Қайтыс болғанын естіген баронның туыстары ауруханаға келіп, дәрігерлерді кінәлай бастады. Біраз уақыттан соң сығанның үш әйелі шаштарын жайып жіберіп, қолдарын аспанға созып, өз тілдерінде бірдемелер оқып, су шашып, аурухананы айналып жүріп алды. Басында мән бермесек те адам емеспіз бе, сыртқа шығып көрдік. Олардың бұл қылықтарына таң қалған күзетте тұрған жігіттер оларды қуа бастады. Осылайша ол оқиға ұмыт болды. Арада бір ай өтпей қайғылы оқиғалар орын ала бастады. Барон түскен хирургия бөлімінде оқуды жаңа аяқтап келіп, 3 ай ғана жұмыс істеп үлгерген жас хирург еш себепсіз асылып қалды. Барлығымыз ол да бір ауру шығар деп қабылдадық. 2 аптадан соң сол бөлімдегі травматолог жігіт те жіптен қайтыс болды. Өзінің өмірін қиятындай ол жігітте еш себеп жоқ сияқты. Қызметте елдің алдында үйіп отырған отбасы бар, жағдайы жақсы азамат еді. Ешқашан өмірден түңіліп, көңілсіз жүргенін көрген емеспіз. Ол біздің есімізде тек ақ көңіл, мықты маман, сыйлы отағасы ретінде қалып қойды. Ол жігітті де бүкіл ұжым болып о дүниеге шығарып салып, сол күні түнгі кезекте дастархан жайылып әріптесіміздің жақсы істерін айтып еске алып отырдық. Түнгі сағат 1-лер шамасы. Сол отырыста өте мықты дәрігер есімді азамат аяқ астынан жүрегі тоқтап қайтыс болды. Тілге де келіп үлгермеді. Қаншама дәрігерлер қасында отырса да аман алып қала алмады. 3 адамның түсініксіз тұтқиылдан келген ажалы бүкіл ұжымды орны толмайтын қайғыға душар етті. Бірінен соң бірін жерлеп есін жия алмаған ұжым есеңгіреп қалғандай. Барлығының көзінде бір мұң. Барлық мерекелік іс-шаралар тоқтатылған. Осылай күндер өтіп жатты. Ес жия бастаған уақытта бір айдан соң жасы 40-қа жақындаған шағында білімді де білікті хирург жігіт өмірден өтті. Ол жігіттің де жүрегі тоқтап қалыпты. Өмірі ауырдым деп қыңқ етпеген азамат бірақ күнде өмірмен қош айтысты. Артында ұлы мен қызы қалды. Қайғылы оқиға бұнымен де тоқтамады. Жасы 60-тарға келген бірінші санатты орыс хирург қайтыс болды. Негізінен ол кісінің жүрек талмасы бар еді. Үнемі дәрі-дәрмек қабылдап, күтініп жүретін. Бұл оқиға осы хирургия бөлімінің ұжымын одан сайын есеңгіретіп жіберді. Талай жас дәрігер тәрбиелеп, мыңдаған адамды ажалдан алып қалған ағайымызбен де қимай қоштастық. Бірінен соң бірі себепсіз көз жұмған дәрігерлердің жұмбақ өлімінен соң дәрігерлер арасында күдік пен қорқыныш үдей бастады. 10 негр баласы триллеріндегідей бойларын үрей билеп, кейде тіпті әзілдеп, келесі кезек менікі болар деген сөздер де айтылып жатты. Хирургия бөлімінің құрмет тақтасында қатар-қатар ілініп тұрған дәрігер азаматтардың суретіне қарап, іштей қиналып, қимастықпен еске алып жүрдік. Барлық әріптестердің ойында бір сұрақ: неге хирургия бөлімінің ер азаматтары кезек-кезек ажал құшуда? Оған себеп не? Бұл өлім тоқтайтын күн бар ма? Бұл жамандық осымен тоқтамады. Жасы 38-дегі орыс хирург жігіттен обыр ауруын тауыпты. Ол дәрігер де араға көп уақыт салмай көз жұмды. Ол ағайымызды да соңғы сапарға шығарып салып, әріптестер арасында гу-гу әңгіме тарай бастады. Осындай ауыр қайғы барон өлгеннен соң басталды. Сол жамандық 3 сыған әйелінен келді деген жорамалдар пайда болды. Шынымен де ойлана бастағандаймыз. Көбі орыстанып кеткен халық ондайға сене бермейтін. Сап-сау жүріп бір күнде ажал құшқан азаматтар өлімі сендірмей қоймады. Орыс пен қазақ араласқан ұжымдағы дәрігерлер ақылдаса отырып, жамандықты тоқтату шараларын іздей бастады. Барлық қарғыс туралы мәліметтерді жинап, мешіт пен шіркеуге барып кеңес алып қарғысты тоқтату жоралғыларын жасады. Орыстар шіркеуден поп, қазақтар мешіттен молда әкеліп құрбандық шалып, Құран оқытып, дұға тіледі. Осыдан кейін жамандық тыйылғандай болды. 2 айдан соң жасы үлкендеу анестезиолог дәрігер ағаның аяқ астынан қолын отырып басты. Қабылдамаған емі бармаған жері қалмаған хирург келесі кезек менікі шығар деп үнемі көңілсіз болып жүрді. Бірақ бір күні таңғажайып оқиға болып, аяқ астынан қотырлары өзінен өзі жазылып, орнында тек тыртық қалды. Бір айдан соң тыртықтың ізі де қалмады. Міне, осылайша Американың «Пункт назначения» сериалының сюжетіне ұқсас оқиға менің көз алдымда болған еді. Сонымен, алты азаматтың өмірін алып, бір азаматтың қолына жара шыққан жаман оқиға осымен тоқталды. Бірақ ондай мықты дәрігерлер ортамызда енді жоқ, өкініштісі сол. Халық өмірін ажалдан арашалайтын ақ халатты абзал жандар өз өмірлеріне тосқауыл бола алмады. Әттеген-ай, осының бәрін ерте ойластырып, қан шығарып, құрбандық шалып, дұға жасағанда осы қайғылы оқиғалар болмас па еді деп ұжымдастарым өкінішпен айтып жүрді. Қазір біраз уақыт өтті, ол оқиға ұмытыла бастаған. Бірақ сол кездегі жағдай талай адамның мәңгілік жүрегінде шер болып қатып қалды. Жақсылығын аямаған, науқастарға мейірімін төгіп, қол ұшын берген әріптестерді сағынатын кездеріміз де болады. Кейде ойлаймын, мүмкін, ол қарғыс емес, жай ғана сәйкестік пе деп. Бірақ сап-сау жүрген азаматтардың бірінен соң бірі көз жұмғанын ойласам, қарғыс емей немене деп қаламын. Әулие Мәшһүр Жүсіптің «Дүниеде көшпенді екі халық бар, бірі қазақ, бірі сыған. Сығанның дуасы, қазақтың батасы кәміл қабыл болады», – дейді. Сондықтан сығандардың жасаған жаман дуасының беті қайтқанына іштей қуанамын. Сиқырдың сырын меңгерген аса қауіпті жоғары дәрежедегі сығандардың қарғысының салдары өте ауыр екеніне көзім жеткендей, деп аяқтады құрбым әңгімесін. Автор Малика Сембай.